Kapımızın 60 yıllık şaka koluğuna oray imdatırılgan keşte aşa otur. Kuru tersim etti eski alayda gayn. Abıldı kadır aldığınızda Halkaralı Kurmangaz atında sayısının lauriyatı Bayan İgilikova'nın ortamında aldı. Таулар аркылы өтөт экен. Башка кустар көгас көк пен таласкан шыңдардын үстүндөгү алапат дауылдардан кауптен айналып өтсө, коңурказ керисинче дауылдын башталганын тосат экен. Өмүрдүн улуу заңдарынын бири жана өтө каталы сурутталуу заңы. Мине өз заманында кайтпас кайсарлыгы менен, карапайым кажырлыгы менен өнөр жолунда шуактыгын издемей, өз мүнөзүнө өз сайкес күйкү тирликке кызыкпай өткен жандардың бірін бүгін біз еске алып отырмыз. Бақтабамыздың бір жақсы орындаған күйлерінің бірі Динаның бұлбұлы бар халыққа тартқан. Сол күйді Динара, Дина Нұрпейісова атындағы республикалық сайыстың бас жүлдегері Динара Нұрбаева орындайды. Thank you.
жатты. Шашып барды. Бұлды жас айтып кетті. Бұлды заңы құрлапан кеш. Бұл кедесеңіз біздің ортамызда жоқ. Тағы тоқсан байғызды. Біздің добыра өнеріне. Біздің добыра шалқына. Біздің жастардың еңгеріне істеп кеткен еңбегінің толықтығына байланысты. Бүгін бақытты еске алып отырған күні мен төлеу бұдан 40 жыл бұрын болған бір оқиға еске түсірді. Бұл біздің елімізде қалғасқақтар өнерінің добыра мен қобыздың соған жазылған ән күйлердің фестивалі ол бұдан 40 жыл бұрын деп. Сол фестивал біздің еліміздің әрбір қаласында өтті. Соның бірі Атырау қаласында өтті. Атырау қаласында жазда өткен фестиваль стадион өткен екен. Оны мен газет арқылы естіп білдім. Ортамызда тұрған осында Сейілхан Құсайынов деген осы домбыра өнерінің бір үлкен ардагері. Домбыра өнеріне Алға басуына үлкен еңбек сіңірген. Төрнау Атырауда бұдан 40 жыл бұрын бар осы үйде шыққан қазір біздің ортамыздағы Сейілхан Құсайынов еді. Кішкене бүгін сөздің өзін көп сөйлемей суреттен сөйлегім келді. Мына жаңа айтып отырған 500 адам мынау. Бұл 1923 жазда болған. Бұл декадтан кейін жиналған. Декад 28-де болған декабрьде мынау. Елу тоғызда. Тағысын бұның ішінде мынау үлкен мынау купол мұны жасатқан Ауда Сейілхан. Апқорының бірінші хатшысы. Осылай құлықтай. Сосын мына өрістерді екен. Соны тауып алып, соны салып беріп мына прокурор суретті. Бұл жерде ән күй жан азығы деген сол уақытта әдебиетте жазылып жүрді ғой. Сол лозунг болып жазды. Сонда біздің мына ішінде бір жағынан айта кету керек 26-шы біз барғаннан біз екі жыл облыстарда жүріп мынау оркестрге қатынаса домбырашылар жинады. Соның ішінде бақыт мынау Еңгіз ауданындағы сосын Нұрбат ауданындағы домбырашылармен жаңағындай әрбір күйлердің есебіне келтіру. Мысалы 26-шы барғанда әрбір күйдің есебін әртүрлі тартатын. Ол уақытта енді бір система келген жоқ қой. Сонда осыны үйретуде бақыт біраз өзі күшін салды. Мысалы Адай күйін тарттық, бүгін қалай Айжан қызды тарттық, Балбырауын тарттық, Мерекені тарттық, бұның бәрін қалай тарту керек. Сонда бұл осыған бақан елеуі өзі қосты. Бәрі бұл оркестрдің осы жұмысы жөнінде неде жазылды. Газетке жазды, сонда бақан ада атанған. Мұн осындай бір үлкенді ерлігіз. Бұны сіздер айта жүріңіздер. Әрелес болсын, қуаныш болсын, ыстық болсын, суық болсын, қиын заман болсын. Барлығына да байжыма арамызда төкен өтір, тоқтар. Құрманғазының байжымасын төкен әрінайымыз қатын. Орындайтын халқаралық Құрманғазы атындағы бірінші сайыстың лауреаты Салтанат Құдайбергенова. Төкен шүкір, халқаралықтан соң осыдан кейін бар? Көрімдігім тұр. Тұра thank you.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.